Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар? Бүгін біздің өтетін тақырыбымыз бүйрек және оның түрлері. Сабақтың мақсаты бүйрек және оның құрылымы мен түрлерімен таныстыру, мәлімет беру. Бүйректің түрлі жағдайларда жазылу ерекшелігін меңгерту, сөздер мен сөз тіркестері арқылы бүйрек түрлерін құрастыра білуге үйрету. Сабақтың міндеті бүйректі сауатты құрастыруға дағдыландыру, бүйректі шығара алуға қаруландыру, бүйректа қолданылатын модельдер туралы білімін кеңейту. Бүйрек қандай да бір міндеттерді шешу үшін мекеме басшысы шығаратын өкімдік құжат. Бүйректің түрлері жеке құрам бойынша азаматтарды жұмысқа қабылдау, жұмыстан босату, басқа жұмысқа ауыстыру, тағы басқа сияқты мәселелерді шешуге бағытталған бүйректер. Негізгі қызмет бойынша кәсіпорын жұмысын ұйымдастыру, қаржыландыру, жоспарлау, өнімді өткізу сияқты өндірістік мәселелерді шешуге бағытталған бүйректер. Арнайы бүйректер қаржы-экономикалық мәселелерге байланысты шығарылатын бүйректер. Төтенше жағдайлар бойынша күтпеген оқиғаларға, тасқын, сел, жер сілкінісі, тағы басқа жағдайларға байланысты шығарылатын бүйректер. Бүйректің құрылымында мекеменің атауы, бүйректің шыққан күні, айы, жылы және бүйрек номері, бүйрек деген сөз, бүйрек тақырыбы және мәтіні көрсетіледі. Және констатациялық бөлікте сәйкес, мақсатында, байланысты, үшін сияқты тұжырымдаулармен басталады. Ал өкімдік бөлікте бұйырамын деген сөз ортасына жазылады. Кімге не тапсырылатыны, оның орындалу мерзімі көрсетіледі. Етістік бұйрық райдың 3-ші жағында жазылады және мекеме басшысының қолы қойылады. Ендігі кезекте бірінші тапсырма берілген. Бірінші тапсырмада бұйрықтардың айырмашылықтары мен ортақ қырларын жазып, диаграмманы толтырамыз. Одан кейін диаграмманы толтырып болғаннан кейін екінші тапсырма бүйрек үлгілерімен танысамыз, бүйректардың құрылымына, мәтініне назар аударамыз. Бүйрек үлгілерімен танысып шығайық. Бүйректің үлгілерімен танысып шыққан болсақ, 3-ші тапсырмадағы сұрақтарға жауап береміз. Келесі 4-ші тапсырмада бүйректе қолданылатын модельді есте сақтаңыздар. Етістік, ырықсыз етіс жұрнағы бүйрек райдың 3-ші жағы. Мысалы, белгілеу, белгіленсін, ұйымдастыру, ұйымдастырылсын, енгізу, енгізілсін, белгілеу, белгіленсін, қысқарту, қысқартылсын, тыйым салу, тыйым салынсын. Келесі 5-ші тапсырма етістіктерді жоғарыдағы үлгі бойынша түрлендіріп шығамыз. 6-ші тапсырма төмендегі тіл бірліктерін сәйкестендіреміз. 9-ші тапсырма бүйрек құрылымын ретімен орналастырып, бүйректің дұрыс үлгісін құрастырамыз. 10-ші тапсырма өтініш берілген, осы өтініш негізінде бүйрек шығарамыз. Үйге тапсырма 13-ші тапсырма жағдаяттар бойынша бүйрек шығарамыз. Мына жерде 3 түрлі жағдаят берілген, осыған 3 түрлі бүйректің үлгісін жасап келеміз. Бүйрек тақырыбына арналған бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.